Жасыратыны жоқ, қазіргі таңда көптеген қыз келіншектер салондарда көрсетілетін косметологиялық шаштарас, маникюр, педикюр қызметтерін үйден қабылдайды. Жұмыс басты адамдар үшін бұл қолайлы көрінеді. Десек те мұндай қызметтерден кейін тұтынушылар түрлі жұқпалы ауруларға шалдығулары мүмкін. Себебі үйде санитарлық эпидемиологиялық талаптар көбіне сақталмайды. Басқосуда жиналғандар осы өзекті мәселені көтерді. Басқарманың бөлім жетекшісі Гүлсім Дүйсенова әр клиенттен кейін құрал жабдықтарды міндетті түрде зарарсыздандырып, өңдеу қажеттігін айтты. Үйде көрсетілетін қызмет ешбір санитарлық талаптарға сәйкес келмейді. Ол үшін үйде ешқандай жағдай жасалмаған. Қызмет көрсетушінің не санитарлық кітапшасы болмайды, не құрал жабдықтары залалсыздандырылмайды. Ештеңеден бейхабар тұтынушы осы құрал саймандар арқылы Б, С гепатитін жұқтыруы мүмкін. Тұтынушыға көрсетілетін қызмет барысында әр құрал жабдықтың, сондай ақ шаш, тырнаққа, бетке арналған бояулардың сертификаты болуы шарт. Қызмет көрсетуші Б және С гепатиттеріне тексеріліп, міндетті түрде санитарлық кітапшасы болуы қажет. Әттен әрбір қызмет көрсетушінің үйіне баса көктеп кіріп, тексеріс жүргізуге қол байлаулы, дейді СЭС мамандары. Өткен жылдан бастап заңға енгізілген өзгерістерге байланысты қазір біз тіркеуде тұрған нысандарға жоспарлы тексерістер жүргізе алмаймыз. Ал үйде қызмет көрсетушілерге тіпті ешқандай шара қолдана алмай отырмыз. Қолымыз байлаулы. Әрбір адам барған жерде сапалы қызметті талап етуге құқылы. Сондықтан мұндай тығырықты жағдайдан тек оның құқықтық сауаттылығы құтқара алады. Инара Бенова, Геннадий Дробец, арнайы жаңалықтар үшін.